Ақтөбенің теміржол вокзалындағы автотұрақтан шу шықты. Бір жыл бойы сол жерді жекеге алып, жұрттан ақша жинаған кәсіпкердің әрекеті заңсыз екен. Өйткені әкімдікпен арадағы келісім құжаты дұрыс емес. Онымен қоймай, алдымен вокзал алдын құлпыртамын деген уәдесін бизнесмен ұмытып кеткен. Ал көлік жүргізушілері осы уақытқа дейін не үшін ақша төлеп келгендерін білмей дал болуда. Тілшіміз жаңалық Ахаш Ақтөбенің қақ ортасындағы автотұраққа қатысты даудың мән-жайын біліп қайтқан еді. Осыдан тура бір жыл бұрын Ақтөбедегі вокзал алдындағы автотұрақ жекенің қолына берілген еді. Содан бері дәл осы жерден өткен әрбір көлікке 100 теңгеден алып отырды. Енді бұл бизнестің заңсыз екені белгілі болып, арты дауға айналып отыр. Вокзал алдындағы сығылысқан көлікті реттеуге шенеуніктер бірнеше жыл бас қатырған. Ақыры ақылы қылсақ үйіліп тұрмас деп шешімге келеді. Былтыр автотұрақты жөндеп, автоматтандырылған техникамен жабдықтауға уәдеткен кәсіпкерге осы істі тапсырады. Онысы сөзінен айнып, тек ақша жинаумен жүрген. Тіпті әкімдікпен арадағы келісім құжаты дұрыс емес. Аталған жер учаскесі пайдаланылып отырған тиісті рәсімделмеген. Осымен бірге жаңа объектіде көліктің тұруына ыңғайлап шатырлар орналастыру керек, осылар орындалмаған. Тиісінше жергілікті атқарушы орган оның бақылап отыру керек еді, орындалуын, шартқа сәйкес міндеттемелердің орындалуын. Осы бақылаусыз қалған. Кәсіпкер тәйт дейтін ешкім болмаған соң түк істемеген, ал көлік жүргізушілері автотұрақты жөнге келтірсе 100 теңгені аямас едік деп отыр. 100 теңге бізге не жалко, просто адам қаншама машина бір-біріне соқтығысып жатыр. Ана жерде тұрмыз, өткенде өзім машина айдаймын, ана жерде тұрмын, келді деп артымнан келді түйді, потому что мына жерде тептеліс, сол үшін ешқандай жағдай жоқ. Не мынау, я ана қара темірлердің бәрі қисық-қисық түсіп жатыр. Жоқ, ешқандай ештеңе жоқ тіпті. Бұл осы міне кептелісте тұрамыз сосын. Ой, ойласыз, өзіңіз білесіз, кептеліс болғандықтан бірнеше бір даже түйіп кететін деген жағдай болады. Неше төлемесең айқай шығарады. Ал неге төлемейсің деп. Бизнесменнің тұрақтағы кәсібіне тыйым салғанымен жұмысшылары жүргізушілерден ақша жинауын қояр емес. Ақша алғансыз, сіздерге болмайды деді ғой прокуратура. Көрсетіп бересіз бе қандай деген? Бұл сұрағымыздан соң ақша жинаушылар ләммим деместен жоқ болды. Шенеуніктер енді бұл автотұрақты мемлекеттік мекеме қарауына аламыз деп отыр. Басқа мемлекеттік мекеме соның орнын басатын болады. Алдағы уақытта бұл тегін бола ма, тегін болмай ма, оны осы мына кейін осы Ақтөбе паркингтің орнына келген мекеме сол шешетін болады. Әйтсе де әкімдіктегілер тұрақтан түсетін ақшадан айырылғысы жоқ. Сондықтан ақылы болғанның өзінде 100 теңгеден аспайды деп отыр. Жаңалық Ахаш, Мейрамбек Симанов, КТК Ақтөбеден.